хаттай, жазылған хаттай. Жүрсің бе жүрегімнің нәлі кілтін таппай. Өткен күн елес, келер күн белес. Мен аштым жүрек сырын, саған жұмбақ емес. Қолыңды бердің, бағым деп сендің. Жыңғашық сезімінді көздеріңнен көрдім. Сиқырлы көзің, отына төздің. Байланды жүрек, шалымдаған. Қазақстан эстрадасында бүркеншік есіммен өнер көрсетіп жүрген өнер иелері бар. Азан шақырып қойылған атынан бас тартып, жаңа есіммен тыңдармандарын думанға бөлеген жандардың бірі Мистериус тобының әншісі Дильен. Қарапайым жігіттің өнердегі бағындырған жетістіктері де баршылық. Өзіндік стилімен ерекшеленуге тырысқан әнші танымалдылық ерен еңбектің арқасында келетін сый деп біледі. Кеш жарық, құрметті көрермен, эфирде Self-Made бағдарламасы. Бүгінгі біздің қонағымыз Мистерионс тобының әншісі Дильен. Дильен, қош келдің бізге. Рахмет. Кейін қалай? Жақсы, керемет. Сен өзі негізі осы шоу-бизнесқа, яғни ән айтуға қалай келдің? Ең ескі сұрақ, өйткені осы сұрақты жиі-жиі қойған бізге. Әрине біз ешқандай музыкалық образованиямыз жоқ. Өзіміз үш бала дос болдық. Үшеуміз футбол секциясында танысқанбыз. Және де өзіміз жай ғана тек қана өзіміз караоке үшін ба, қыздардың алдында ұят болмасын деп па, сөйтіп вокалға қатысқанбыз. Сөйтіп футбол ойнап жүрген балалар вокалға қатысты. Енді бос уақытта біз осы жігіттер. Яғни әнге деген қызығушылық болды ғой. Иә, әнге деген қызығушылық болды. Әлде қыздарға деген қызығушылық басымырақ болды ма? Екеу, біреу ғой. Бірақ сол профессионалдық түрде сахнаға шығу деген мақсат болған жоқ. Солай енді бағымыз ашылып кетті. Сондықтан өте қызық оқиға негізінде, өйткені 8 жыл болды. 7-8 жылдай болып қалды біздің топқа. Сөйтіп болмаған жерден әнші болып кеттік. Болмаған жерден, ойламаған жерден өздерің футболмен айналысып жүріп, әнге ауысып кеттіңдер. Яғни олар үшеу дегенің ол Арман және Ильяс, иә? Сонда былай қарап тұрсаң, Арман Шымкенттің жігіті деп айтып жатамыз. Үшеуің бір мектепте оқыдыңдар ма, әлде бір аулада тұрдыңдар ма? Қалай танысыңдар? Жоқ, сол айтып жатырмын ғой, Қайрат деген команда болған футбол секциясында. Күнде тренировка болған, сол жерге біз бірге қатысқанбыз. Албай әртүрлі аудандарда, әртүрлі мектептерде оқығанбыз. Бірақ универге, сосын бір универге түстік. Дос болып кеттіңдер. Дұрыс. Жақсы, онда мен сені бірден сұрақтың астына алайын. Дильен. Дильен деген қайдан шықты? Ол сенің шын атың ба, әлде ол лақап атың ба? Көрерменнің барлығына ол қызық. Иә, шын атымды ешкім, мен ұялып тұрған жоқпын шын атымды. Өйткені шын атым Дильен деген аттан әдемірек болады. Және де оның аты кішкене жақсы естіледі құлаққа. Бірақ және ол қазақи еді. Бірақ оны айтқым келмеген себебім, өйткені құпия болсын, біздің топтың аты құпия ғой, Мистерия. Және де мен ең басында өзім ойладым. Шоу-бизнесте мен атым Дильен болады деп айтқан жоқпын. Және осы құпияны ашқым келмейді, өйткені ол уже қалыптасқан ат, құлақап ат, оны уже адамдар оған үйреніп кетті. Сондықтан қазір сол құпияны ашу дайын емес. Өйткені біз әлі өлең айтып жатырмыз, топтамыз, әлі ештеңе біткен жоқ. Сондықтан құпияны ашу қызық емес болады ертең. Сондықтан әрине шоу-бизнесті, шоу-бизнестен кеткен соң құпияның бәрін ашамыз. Сен осы ән айтуға келгенге дейін, яғни спортта болдың ғой, сол спортты тастап кеткеннен біраз уақыт күйзелісте болды дейді. Енді әр баланың басынан болатын нәрсе? Өтетін нәрсе. Күйзеліске түсу деген, өйткені орыс тілінде подростковый возраст дейді ғой. Сол енді мысалы қыздар не үшін күйзеліске шығып кіреді? Өйткені жігіттер қарамағандықтан, немесе жігіт тастап кеткеннен ба, жүректі ауыртатын кездер болады. Ал жігіттер өзінің алдағы мақсатына жетпеген үшін, немесе бір арманын
болмағаны үшін, орындалмағаны үшін күйзеліп түседі. Сонда ол қандай арман болды? Сол арман болған негізінде футболист болу, және де сол Қайрат командасын ойнау болмай қалды. Неліктен болмай қалды? Сол отбордан өтіп, бірінші командаға түскенмін. Қайрат бір тренировкасына тренер қараймын деп. Сол жерде енді атақты-атақты футболистер ойнаған, Самат Смаков, Булешев. Мен олардың алдында кішкентай құмырсқа ретін сияқты өзімді сезіндім, шыдамадым физикалық түрде. Сосын тастай салдым, өйткені ешқандай поддержка болған жоқ. Аға көке деген сияқты. Сонда қазіргі спортта бізде аға көкелер. Енді қазіргі спортта емес, бүкіл жерде ғой. Бүкіл жерде ғой, әр сферада. Жоқ, енді ондай да айтпа қой, сен енді әншілікке біреудің көмегімен келген жоқсың ғой. Енді әншілікке енді осы күнге дейін сендердің продюсерлерің жоқ, менің білуімше. Жоқ, әншілікке аға көке деген бар. Мысалы, жаңа жылдық бағдарламаға түсу үшін звондау керек біреуге, бір үлкен балға түсу үшін звондау керек біреуге. Сондықтан бүкіл жерде аға көке деген бар. Сондықтан біз өткен жылы ешқандай жаңа жылдық бағдарламаға түскен жоқпыз. Жарайды, спортқа оралсақ. Яғни сен күйзеліске түстің, сонда сен өз болашағыңды спортпен байланыстырғың келді негізінде. Ойлап отырсақ. Ал қазір сен әншіліктесің. Әншілікте болғаныңа өкінбейсің бе? Өкінетін еш нәрсе жоқ, өйткені мен үшін ол бұл да жаңа тәжірибе, біріншіден, екіншіден әншілік футболға кішкене ұқсас. Өйткені футболда да стадион жиналады адамдар, бәрі қарайды, тамашалайды. Әншілікте де сахнаға шығасын, бәрі тамашалайды. Сондықтан мен өз-өзіме сұрақ қойсам, мен мақсатым футболист болмау, жай атақты адам болған екен. Сондықтан өйткені әншілікпен мен ішіндегі күйзелісім кетті, өз-өзімді таптым. Сондықтан әйтеуір біреу болып шыған деген мақсат болған екен, айтса сол. Яғни саған атақ пен мансап керек болған. Былай қарап тұрсың. Атақ емес, енді басқаша айтуға болады. Әншілік пен футбол, футболдың бір ортақ жері бар. Ол көрермен деген сияқты. Сондықтан екеуі де жақын маған. Үлкен стадиондар жинау. Үлкен стадион, үлкен сахна, екен айырмашылығы жоқ. Бір жерде футбол ойнайсың, бір жерде ән айтасың. Жоқ, енді сен түбімен, былай қарасақ, түбімен футбол тастап кеткен жоқсың. Қазіргі таңда сен Алатау футбол клубының құрамында жүрсің, е? Әрине, футболды тастау мүмкін емес, өйткені ол денсаулық үшін пайдалы. Екіншіден, көп ойнамағанда сағынасың, допты жүгірген сағынасың. Сондықтан әртістер өз құрама командасын құрды, яғни Алатау, е? Сол жерге біз шақырды үшеуімізді. Ал ол жақта, сол Алатау клубында сенің орның қандай? Өзіңнің көңілінен шыға ма? Орным? Жақсы енді. Салмағың бар ма, яғни? Жоқ, енді әрине үлкен ағаларымыз бар ғой іште. Сондықтан оларды сыйлаймыз. Біз кішкен жас болғандықтан әлі кішкене артта келе жатырмыз. Кей-кейде заменада отырамыз. Сол, өмір ғой, өмірде сол ғой. Дилен, енді былай қарап тұрсақ, сен өнер жолында жүргеніне бір 8 жылдай уақыт болып қапты. Өйткені 2009-да біз контракт қойдық, қолымызды контрактқа қойдық. 2009, 2016, 7 жыл өтті. 7 жыл. 7-8 жыл жарайды. Ол да аз уақыт емес қой? 8 жыл деп айтпай қояқ, өйткені 2008-де біз өзіміз енді-енді бастағанбыз. Өзіміз топтың атымен дебойс болған, дебу болған, әлі өз-өзімді тапқан жоқпыз, стилді тапқан жоқпыз. Сондықтан 2009-да анық бір өлімді жаздық, сөйтіп кетті. Енді осы уақыт аралығында сен қандай да бір жетістіктерге жеттім деп көңілің дола ма өзің? Енді Қазақстандағы жетістіктер ғой, сол үлкен жетістіктерге жете алмайсың енді осы жерде. Халық әртісі болмайсың ғой енді. Енді сол дебют года, лучшая песня, лучшая группа деген, лучший радиохит. Мысалы, хит ТВ-де 15 апта деген үйде не бар премия. Бірінші орында клип.
көп осындай кішкентай сыйлықтарымыз бар, жетістіктеріміз. Сондықтан үлкен жетістіктеріміз әлі алда деп ойлаймын. Әлі жаспыз ғой. Әлі жассыңдар. Яғни енді шындығына келсек, деген сендерді қарайтын, яғни сендердің көрермендерін ол енді үлкен қатарлас адамдар емес, бізбен қатарлас адамдар емес, олар кішкентай қыздар, иә? Яғни оқушылар. Ол осылай айтсақ. Бұрын болған, қазіргі біздің тыңдармандарымыз, көрермендеріміз бізбен жасты және де бізден үлкен кісілер, өткені көрермендер бізбен бірге өскен ғой. Бұрын 2009-да бастағанда анау-мынау шалбарды кигенде ол кезде барлығы кішкентай қыздарды, барлығы сіздерге қарайтын. Иә, біздің образдарымыз кішкене өзгеше болған. Клиптарымыз, репертуарымыз басқаша өзгеріп, кішкене аудиториямызды өзгерсек деп кішкене орысша айтады ғой, серьезный өлеңдеріміз жаздық. Қазір бізді мысалы Инстаграмда жазады, үлкен кісілер жазады, ағалар, тәтелер жазады. Біз сіздің топтарыңызды сүйеміз, біздің ұлымыздың тойына келсеңдер деп айтып жатыр да, өйткені сондықтан бұрын болған. Яғни қазіргі сендердің аудиторияларың былай айтқанда? Әртүрлі. Әртүрлі, иә? Ал енді, мынандай сұрақ. Мистериум тобының ішінен Дилиен өзгеше стиль жағынан да, яғни ол шаш қою, киім киіну. Ең басында сен шыққан кезде елдің барлығын таң қалдырдың. Бір сөзбен айтқан кезде барлығы шошыды. Шошыды ма? Енді шындық қой? Енді... Шашыңда аққа да бойадың, шашыңа түрлі заттарды тақтың. Осы образдарды саған біреу таңдап берді ма? Әлде сен өзіңнің ойыңмен, өзіңнің жүргенімен істедің бар? Енді сол уақытта топтар көп болған бойзбендтер. Өйткені Ринго Бауды, Орда, Алдағай, Перси деген болған, Домино, Метисы. Сол топтардан кішкене өзгеше болу керек еді. Бізде бір ортақ киім болған, бізде ортақ шалбар. Мысалы, галифе дейді, оны өзімізде ойлап тапқанбыз. Ательеге арнайы сурет салып, тіктіріп, соны модаға енгізгенбіз. Жастар сосын кие бастады оны. Біріншіден соны кигенде немене анау бұтына бір нәрсе істеп қойды ма деп ойлаймын. Шалбар киім алып дейді ғой. Енді сол кездегі уақыт әрине өзгеше болғым келді. Ішкі дүнием, мысалы, басқалардан өзгешелену деген сияқты, шашқа бір нәрсе тағу, шашты бояу деп сахнада өзі. Енді бәріне ұнады, ешкім мені сынға салған жоқ. Топта үшеусіңдер. Яғни үшеуің де бір сұлу жігіттердің қатарына жатасыңдар. Жоқ. Қазір енді Арманның басы бос емес. Аха. Илья жайлы білмеймін, енді сен жайында келсек. Үшеуіңнің қайсыларыңа көп қыздар SMS хаттарын жолдайды, көп хаттар беретін, сыйлықтар сыйлайтын енді. Сендердің жанкүйерлерің бар ғой өздеріңе? Айтып жатырмын, бұрын біздің аудиториямыз жас қыздар болғанда, әрине көп хаттар келген, сыйлықтар келген, үйдің астында запискалар болған. Ол бұрын? Бұрын, иә. Қазір? Қазір енді сондай жоқ, өйткені кішкене уже біріншіден өстік. Өстіңдер? Екіншіден уақыт өте біздің көрермендеріміз де өсті. Біздің көрермендеріміз негізі сабырлы қыздар, жігіттер, сондықтан тек қана біздің музыканы тыңдайды, біздің концерттерге барады. Абай шулау, хат жазу, өлу, жылау деген жоқ бізде қазір. Жаңа сен айтып кеттің ғой, стиліміз өзгерді. Яғни қазір ән таңдаумен кім айналысады? Қазіргі таңда. Ән таңдаумен біз үшеуміз айналысамыз. Әрдайым кімнің қолы бос. Сол звондайт студияға келеміз үшеуміз. Ән жазамыз. Неліктен сендердің продюсерлерің жоқ? Продюсеріміз болған. Бізді ең басына өте қатты көмектескен, бізге әндер жазып, клиптер түсіріп, сахнаға шығарып. Сосын бір қиын шыбықтармен продюсер жұмыстан жұмыс істей алмай қалды. Сосын декретке кетті, сосын сөйтіп өзіміз қалдық. Неге өздеріңе жаңа продюсер іздемеске?
Сол жылы, 2012 жылы біз атақты болғанбыз. Және де біз ойладық, қазір біз бір продюсерге барсақ, ол біздің немізді алып, атағымызды алып, өзіне ақша жасап ала ма, қайтадан ақша жасап қаламыз ба деп ойлағанбыз. Сондықтан үшеміз... Яғни қорқыныш болды? Қорқыныш болды, иә, біріншіден. Екіншіден шаршадық, біреуге бағыну деген сияқты. Сосын жасымыз 2012-де қаншаға келген? 22-ге? 22-де? 22-23-те болдық. Үлкен жігіт болдық, өзіміз әрі қарай топты өзіміздің қолымызға алдық. Яғни өздерің жалғастырамыз деп шештің, иә? Теренс тобында көп әндеріңе мәтінді жазатын өзің екенсің. Сонда ақындық қасиетің қашаннан бері пайда болды сенде? Ақындық қасиетім мектепте оқыған кезде мен 3-4 сыныптан бастап жазамын әндерді, қазақша, орысша. Ал қазір, қазіргі таңда? Қазіргі таңда да өлеңді, мысалы, рэп шумақтарын өзіме жазамын. Ал Дилейн, енді әндердің сөздерін өзім жазамын дедің ғой. Ал басқа топтардан болсын, басқа кісілерден болсын, саған ұсыныс түсті ма? Ұсыныс түсті, бірақ мен жазған жоқпын, өйткені мен тек өзіме ғана жақсы жаза аламын, басқаларға жазғым келмей ма, баға не ашылмай отыр. Шабыт деген сияқты. Шабыт келу керек қой. Шабыт тек қана маған келеді өзімнің сөздеріме. Шабыт саған қай уақытта келеді? Шабыт түнде келеді. Күні бойы ұйықтау керек, түнде ұйықтамау керек. Сағат 4-5-терде ноутбукты қосып алып, шабыт ашылады. Топ болғаннан кейін енді топта көшбасшы болады ғой. Сенің ойыңша, сендердің топтарында кім көшбасшы? Көшбасшы? Бізде жоқ көшбасшы. Ал менің ойымша көшбасшы сенсің. Білмеймін, егер көшбасшы болу керек десеңіз, болайын. Бірақ бізде өзіміздің арамызда осындай болған жоқ ешқашан. Сен сондай боласың, сен көшбасшы боласың. Әрине, ондай болмайды. Бірақ та енді топты тартып жүрген бір адам бар ғой. Менің ойымша, менің көруімше, менің білуімше, бұл топта, Мистерин Стомда көшбасшы сенсің. Себеп сен жалғыз өзің жүгіріп жүресің, бәрін істейсің. Иә, әр жылы әртүрлі көшбасшылар болған, өйткені бір жылы мен болған, бір жылы Арман болған. Қазірше әрине мен қолым бос. Уақытым көбірек, иә. Сондықтан осы топтың жұмыстарын өзіме алдым. Арман үйленді, иә? Яғни өз ісін ашты, оның уақыты жоқ дейді. Сонда сенің уақытың неліктен көп? Сонда сен өзіңнің айналысатын істерің жоқ па? Әрине бар, бірақ жанұя деген зат өзіңіз білесіз, көп уақыт бөлу керек. Әсіресе бір-екі жыл өткені үйрену керек, көп уақыт бөлу керек бір-біріне. Сондықтан біз оларды енді мазаламаймыз. Күнде анаққа кел деп тек қана записке келіну, сахнаға шығу деген, гастрольге шығу деген жерге кездесеміз. Албай топтың ішкі дүниесін, мысалы, фотосессия, съемкаларын бәрін өз қолым алдым. Ол негізінде көп уақыт талап етпейді, өйткені аптасына 2-3 рет болатын шығар. Қалған уақытым бос, өз жұмыстарым бар, өз өмірім бар, және өз хоббиім бар, соған уақыт бөлемін. Яғни Арман шаңырақ құрды, Ілиясты өз шаңырағын құрды, ал Диленші, олардың екеуінің де өздерінің кәсіптері бар. Мен әперсінді алайыншы, аха. Ал Дилен немен айналысады, барлығына қызық. Дилен өзінің кәсібі бар ма? Дилен қашан шаңырақ көтеретін ойы бар? Осындай сұрақ. Шаңырақ көтеру деген енді ойыншық емес қой. Ертең көтере салмайсың. Сондықтан әрине топтан басқа өзімнің ісім бар, магазинім бар. Соған уақыт бөлемін. Сосын ағылшын курстарына қатысамын, сосын тренажерға қатысамын, сосын фотосессия жасаймын. Мысалы, қазір мен сериалда түсіп жатырмын. Ол да көп уақыт талап етеді. Күніне 8 сағат, мысалы, съемка. Өйткені басты рольдердің бірі. Сөйтіп шаңырақ көтеруге уақытым болмай жүр. Соны ойлауға уақытым болмай жүр әзірше. Сен айтып кеттің жаңа ғана, сериалға түсіп жатырмын дейсің.
қазіргі әншілердің барлығының арасында киноға түсу, яғни кино саласына ауысып кету деген бар. Тарап жатыр, иә? Сен осы әншілікті тастап, бір актерлікке ауысамын деген ойларың бар ма? Енді тастап ауысамын деген ой жоқ негізінде, өйткені біздің кино индустриямыз дамып келе жатқан мен де съемка бар өте аз, өйткені актерлер көбінесе жұмыссыз жүреді. Бірақ жылына бір-екі рет, бір-екі кинода түседі, қалған уақыты бос. Сондықтан осы екі профессияны, шоу әншілік пен актерлікті, мысалы, бірге қосып, алып жүру мүмкін, иә? Сендер өздерің топты құрған кезде дос болдық дедіңдер, иә? Оған дейін өздеріңнің достарының арасында жанжал болып тұрады ғой. Сондай жанжалдар көп кездесті ма сендердің араларыңда? Жоқ, ондай әрине болып тұрады, бірақ біз оған көп мән бермейміз, өйткені ол жұмыс процесінде ғана болады. Ал былай жеке өмірімізде сен сондайсың, мен мынандаймын деген болған жоқ. Әрқашанда тек қана жұмыс процесінде мынандай өлең болу керек, жоқ мынандай болу керек, жоқ мынаның музыкасын өзгерту керек, сен сөздерің келмейді деген нелер бар, бірақ сол жұмыстық процес болғандықтан ешқандай реніш жоқ, ұрыс деген жоқ. Ал сен өзіңді қызуғандымын деп есептейсің бе? Енді біз, мен адаммын ғой, енді адам болғандықтан. Пенде болғаннан кейін? Әрине, әр адамның өзінің бір бір не дейді, точка кипения дейді. Енді бай қызуғандық емеспін, бірақ мені біреу қатты ренжітсе немесе мазамды алса, әрине шығатын шығар, әлі шыққан жоқ, бірақ Өзім әлі өзімнің қызуғандығы екенімді білмей жүрмін дейсің. Әлі білмей жүрмін дейсің. Жақсы. Дилен, сен енді өзіңнің жеке өмірің жайлы айта беретін әншілердің қатарынан емессің. Өзіңнің жанұяң жайында не айта аласың? Енді құпия емес, жай ғана қызық емес болғандықтан ғана айтпай жүрмін, өйткені ешкім сұрамай ма сонда? Сұраса да ол қызық емес та, мысалы мен жанұямда, мысалы, шоу-бизнеске қатысты адамдар жоқ, қарапайым адамдар, соның бәрі көрермендерге қызық емес. Неге қызық емес? Көрермендердің барлығына қызық. Қандай ата-анадан, қандай тәрбие алған бала? Жақсы тәрбие алған баламын, сұхбат бергенде, мысалы, сұрап жатады мен жанұям туралы. Мен айтпаймын, өйткені ол біріншіден қызық емес, өйткені ата-анам, жанұям, олардың ішінде шоу-бизнеске қатысты адамдар жоқ. Сондықтан керек па, керек емес па осы информация, соны айтқан жоқпын. Ал былай ата-анам екеуі де ұстаз, көп жыл сабақ береді. Екі ұстаздың ортасынан шыққан бала жақсы тәрбие алады дейді. Солай ғой, сен өзің кішкентай кезінде бұзық болдың ба, әлде тәрбиелі балалардың қатарында болдың ба? Жоқ, кішкентай кезінде бұзық болдым. Өйткені мен өзімнің кіші кезіндегі видеозаписьтерді көргенде қазір күлем қарқылдап, өйткені өте бұзық болдым. Мен білмеймін неге сондай болғанымды. Ішіме жазылған характер сондай болғанды. Жүгіріп, ары-бері біреуге тисіп, біреуді ұрып, сосын жылап, секіріп деген, бақырып, айғалап, сондай характер болған мінезім. Үйде еркесің бе? Үйде әрине қазір ерке емеспін, қазір ерке болуға ұят, өйткені ұрыс. Әкем айтқандай, сақалым менікінен үлкен жүресің ерке. Еркелігіңді таста деді ма? Әрине. Негізінен сен ерке боласың, иә? Негізінде ерке шығарым, бірақ оның бәрі қойдым ғой бір кезде. Еркелікті тастадың? Иә, тастадым. Қалай тастадың оны? Қалай оны сенің ойыңа келді, еркелікті тастайын, үлкейін, өзгерейін деген? Өзгерейін деген 2007 жылы ағам Кипрге кеткенде, әлі күнге дейін сол жерде. Сосын мен қарадым, үйде ешкім жоқ, мен ғана барамын деп, осы үйді көтеру керек. Қара шаңырақсың ғой. Иә, сосын әрине не бір түрлі ойлар келеді, басқа ертең ата-ананы көтеру керек, үй салу керек, ақша жинау керек, соның бәрі менің
сол еркелігіме әсер тигізді осы ойлар. Ал енді қыздардың барлығына қызық тақырып, ол жақын арада Дилен мүмкін үйленіп қала ма деген сұрақтар туындап жатыр. Яғни өзіңнің жеке өмірің жайында айтып кетсең. Енді көрермендер, сүйіктің бар ма? Көрермендер асықпай қойсын. Негізінде өйткені біз жігіт болғандықтан, әрине біз таңдаймыз, сөйлесеміз, кездесеміз, әртүрлі кездесулерге барамыз. Бірақ оның бәрі бір жерге келу керек, бір қызды таңдау керек, сол қызда сол қызға ғашық болу керек, ішкі мінезі, ішкі дүниесін ұнау керек. Мысалы, тойға, мысалы, шаңырақ құруға ешқандай күмән болмау керек. Сол кезде ғана қадам жасайтын кез. Сенің ойыңдағы қыз, ол қандай қыз? Қандай болу керек? Біріншіден ол тәрбиелі болу керек. Әрине, ең басты проблема болған осы жігітті сыйлау деген проблема болған. Мен осы сұрақты көп зерттегенмін, ағалардан сұрағанмын, әке мен ақылдасым. Неліктен сондай кейбір қыздар, мысалы, Алматыда, Астанада жүрген, олар жігіттерді сыйламайды. Біріншіден мен ойлағаным, ол кейбір қыздар әкесіз өскендігі ма, оларға жігіттерге деген неприязнь дейді ғой, ішкі дүниесі, ол байқалады. Кейбір қыздарда, мысалы, ағалардың арасында өседі, мысалы, үш ағасы бар, ұлдардың арасында өседі. Олардың мінездерінде бір жігіттік қасиет болады. Оларды да қыз ретінде кезде қабылдай алмайсың, өйткені бір ашуланшылық па, ішінде бір жігіттік қасиетті сезесің. Ол қорқыныштың негізінде, өйткені өмірде әртүрлі ситуациялар болады. Егер сол ситуацияда қыз жігітке поддержка бермесе, немесе қыз ретінде қыз болып үндемей қалмаса, ол мысалы жанұяны ертең құртады. Сондықтан мен ең басым осы тәрбиеге қараймын, және де ата-анасына қандай тәрбие алған, әкесінен қандай тәрбие алған, ағалары бар ма, қатал тәрбиеледі ма. Енді осы сұрақ негізінде ең басты сұрақ. Екіншіден, әрине, көзіне қарайсың, мысалы, көзі ұнаса, ғашық болса, ғашық енді, ең соңғы жерде ғашық болу деген, өйткені мен қазір сезімге қарамаймын. Әрине, ең бірінші тәрбие қараймын. Және бет, келбеті кішкене ғана ұнаса бола береді. Және де ең басы мен ойымша махаббат емес, ең басы осы жігітті сыйлау керек. Сол бір-біріне сыйластық болса, ертең 80-ге дейін өмір сүруге болады, бірге қол ұстасып. Өйткені мені сыйлайды, мен оны сыйлаймын, сондай болу керек та. Жасыратыны жоқ. Сенің сахнадағы өзіңнің образың ол бір бұзаққа балаға ұқсайды, е? Ал өмірде сен жүрегінде иманы бар, тәрбиелі, сабырлы жігітсің. Осы кезеңдер мен айтып жатырмын ғой. Бұрын шоу стилім өзгеше болды, сахналық түрім өзгеше болды. Әрине, сол кезеңге мен жас болдым. Сол образ қалып қалды деп ойлайсыз ғой, е? Сол образ қалып қалды артта, өткені өткен күн келмейді. Бүгін жасым мына жасқа келген, образым өзгерген, әрине осы күнге дейін қанша 7 жыл өтті, 7 жылдың арасында әрине көп кітап оқисың, көп адамдармен кездесесің, ойын жинайсың, біріншіден, екіншіден өсесің. Сондықтан екі Диленді салыстыру мүмкін емес. Міне, соған келдім кеп тұр. Сонда сахнада жүрген Дилен көрерменнің алдындағы ол тек қана образ, е? Жоқ, мен айтқаным өткенгі жылдағы Дилен, мысалы бүгінгі Диленмен арасында үлкен айырмашылық бар, өйткені әр адам өзгере алады ғой. Адам өзгереді. Өзгеруіне әртүрлі мысалы себептер бар. Сол себептер алған соң өзгересің. Ал былай сахналық образ, өмірдегі образ, ол екі жүзділікке жатады деп айтуға болмайды, өйткені сахналық образ ол неліктен шоу-бизнес деп аталады. Адам сахнаға шығады. Мысалы, ән айтады, клиптер түсіреді. Енді үндемей бітіп жүрмейді ғой сахнада. Әрине, ол ашылу керек, адамдарды қызықтыру керек, көрермендер жинау керек өз аудиториясын. Және де қызық болу керек. Яғни өз-өзіңе образ таңдайсың. Иә, өйткені ол сенің ақшаң, сенің наның ол. Біраз уақыт бұрын интернет желілерінде сен өзің
дабсмаш, яғни пародиялар жасауды бастадың, иә? Мхм. Актерлық қасиетіңді, өзіңді көрсеттің. Көрермендерге ол ұнап жатты. Сол жайында айтып кетсең өзіңді. Шыны керек, бұрын әкем телевизордан көп қарайтын, осы Шаншар, Аударыспан театрларын. Соны бірге тамақ жеп медиа қарайтынмын. Кейбір күлкілі жерлер болған, бірақ көп мән берген жоқпын. Сосын дабсмаш пайда болған кезде бүгіл жастар бір образдарды таңдап, бір сериалдардан, кинолардан, бір диалогтарды таңдап түсірген. Мен сосын ойландым, неге осы Нұржан Төлендиевтің образына кіріп дабсмаш түсірмесе, мен өйткені қолымнан келеді ғой деп, маған ұнайды ғой осы персонаж. Сөйтіп бастағанмын. 5-0 болды. Не болды? Не болды, не болды? Бәсе не болды? Жай сөйлеші, жай сөйлеші, не ұтам бұл? Жай сөйлесе, жай айтма. Не проблема, не проблема. Шешем ғой, шешу үшін келіп қалмады, жүрміз ғой. Жемді берсең атқа бір, қатыр көтір шайнасын, қызды берсең шалға бір, сақалымен ойнасын. Айтып қой бұл тормыз деп. Тормыз іштеңені түсінбейді. Не тормозды, не керісе басай? Әрине, ең бірінші мақсат ол, мақсат болған жоқ. Жай ғана интернетке лақтыру, біреуді күлдіру деген мақсат болған. Көңілдерін көтеру. Иә, көңілдерін көтеру. Сосын адамдарға, жастарға ұнағаннан кейін мен әрі қарай жалғастырдым осыны түсіріп. Екінші мақсатым болған, мүмкін мені біреу көріп киноға шақырса екен, немесе сериалға шақырса екен деген мақсат болған. Әрине, сол мақсат орындалды. Өйткені осы кастинг директорлер, режиссерлер осы видеоларды қарап, мені басқа жерден байқай бастады, иә. Мистериус тобындағы Тиленнің арманы бар ма өмірде? Бұл өте қиын сұрақ. Неге десеңіз, өйткені біріншіден арманым орындалды деп айтуға да болмайды. Өйткені менің арманым осы деңгейге келу емес. Әрине, арманым әлемді шулату болған. Сондықтан арманым бар. Әлемді шулату, үлкен сахнаға шығу деген. Бірақ менің ойымша осы арманыма жетсем, ары қарай арманым жоқ болады да. Сондықтан сол қорқынышты. Сондықтан осы арманға жету, мен жетуге асықпай жатырмын. Бұл арманым тұра тұрсын дейсің ғой. Тұра тұрсын. Әр адамда бір арман болу керек те, түске келетін өмірге бір құлшыныс пайда болады. Иә. Сондықтан кейбір кезде жігіттер білетін шығар, мен өз басымнан өтеді. Мен өз-өзіме не керек екенін білмеймін кей кезде. Не істегім келіп жүр, не істемегім келіп жүр. Сонда жағдайда болып қалам. Сондықтан арман болып қала берсін, соған бір күні жетерміз. Сен өзіңді қандай доспын деп есептейсің? Өз-өзімді жақсы дос деп есептеймін. Өйткені мектеп кезінде де мен басқа балалардың айырмашылығым болған. Қандай? Өйткені мен әзілді болғанмын. Әзілді жігіт болғанмын, және де мектепте өте көп оқиғалардың авторы менмін. Сол мектепті шулатқан менмін деп. Әрине де сол қасиет қалды. Қазіргі достардың арасында да жастарымыз 25-26-ға келсе де, әрине, кәрі емеспіз, жаспыз, бірақ дегенмен жігітпіз, бала емеспіз. Сол жігіттік жиналыстарда, бір кездесулерде өзінің бала қасиетімді көрсетемін, әзілді көрсетемін, және де сол менің фишкам. Көңілді көтере аласың, яғни достарымның арасында, иә? Ал енді шығармашылықтарыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Шығармашылықта жақында жаңа клип шығады. Біз оны түсірдік, монтаж жасадық. Енді клип дайын, қызғанамын деген әнге клип шығады. Сонымен қатар жаңадан әндер шығады. Соны біз дайындаудамыз. Негізінде біз әндерді өте жиі-жиі жазбаймыз, бірақ бір жазсақ ол хит болу керек. Сондықтан оған көп мән береміз әннің шығуына. Қанша уақыттың ішінде таңдайсыңдар әндерімді? Әндеріміз бар.
дайын әндеріміз бар, иә, бірақ әлі шықпаған. Әлі ойланудамыз, нені өзгертеміз ба, қайтадан жазамыз ба деген ойлар бар. Дилен, сені өмірде толғандыратын жайттар бар ма? Мен жай ғана көп көңіл бөлмеймін. Өйткені көп ойланбайсың. Көп ойланбаймын, иә, өйткені адамнан әр басынан әрине жанұяда да проблемалар бар, өмірде проблема бар, біреуде күйеуімен проблема бар, біреуде балалармен проблема. Енді әртістер бүкіл өзінің үйдегі жағдайды айтпайды ғой сұхбатта немесе телеканалда, өйткені олардың жеке өмірлері солай, менде де әрине іште болған нәрсе ғой, іште қалады. Өмірде өз орнымды таптым деп есептейсің негізіне қарасақ? Негізінде қарасақ жоқ. Өйткені өмір немен қызық? Өмір әр адам әртүрлі жұмыстарда істесе, біресе футболист болады, біресе әнші болады, біресе актер болады, ертең бизнесмен болады, ертең әкім болады, ертең заң әкім болады, ертең ауылға барады. Осымен қызық та өмір. Мен тек қана әнші болып қала бермеймін ғой. Онда уақыт өтер. Сондықтан әлі өз өзімді таппадым. Әнші болып бола бермеймін ғой дедім. Яғни болашақта өнерде қалмаймын, болды тастаймын деген ойларың бар ма негізіне қарасақ? Тастаймын деген ой болғанмен ол маған байланысты емес. Ол процесс әр топтың басынан өтеді. Оны көрермендер шешеді. Біз әрине өзіміздің қолымызға келгенше жасаймыз, тырысамыз, қызық нәрселер жазамыз. Бірақ көрермендер азайып кет жоқ болып кетсе, әрине әртіс жоқ болып кетеді. Өйткені көптеген топтар өтті осы күнге дейін, бізбен бастаған және жоқ болып кеткен топтар көп. Біз әлі күнге дейін бармыз, жұмыс істеп жатырмыз, өйткені біз әлі қызықпыз, өйткені мен әлі үйленбедім деп. Дилен, сенің негізінен музыкалық білімің жоқ. Болашақта енді сен әнші болғандықтан музыкалық білім аламын деген ойыңда бар ма? Музыкалық білім алмайтын шығармын, өйткені ол уақытты босқа кетіру. Өйткені адам музыкант боламын десе, ол оқымай музыкант болады. Адам актер боламын десе, ол жүргендікке түспей актер болады. Ол адамның өзіне байланысты, ол оқуға байланысты емес. Сондықтан музыкалық білімді алмаймын, өйткені ол әрине басқа салада білім алам деп айта аламын. Ал енді сен, яғни Мистериумс тобындағы Дилен, қарапайым адамдарға жақын ба? Әрине қарапайым адамдарға жақын. Өзіңнің жанкүйерлеріне? Жақынмын. Неге десеңіз, өйткені мен өзім қарапайым отбасында тұрдым, өмірге келдім. Жақында мысалы сериалдық сьемкалар ауылда болған. Ауылда небір жерлерде де асфальттарда отырдым. Және де сьемка біткеннен кейін маған айтты, сағат 12-де сені Алматыға апарып тастайды машина. Мен айттым, сағат 7 қазір, 12-ден күте алмаймын, Алматыға өзім бара берем деп мені жібере салды. Сол ауылдың таксиіне отырып Исыққа келдім, Исықтың общий маршрутқа отырып 300 теңгелік бүкіл адамдармен жүрдім ғой, адам сияқты. Солай ма? Әрине, сол қарапайым белгісі ғой. Жаңа сен бағдарламаның ортасында айтып кеттің ғой, той әншілері деп. Яғни сонда былай қарап тұрсаң, сіздердің топтарың той әншісі емес па сонда? Жоқ. Қаншалықты тойға сендерді шақырады? Той әншісі емес деп айта алмаймын, өйткені біз де тойға шығамыз. Және тойға шығу ол ұят емес, өйткені қазақтарда әрдайым той болған. Тойға шықпасаң қай жерге шығасың? Далаға шықпайсың ғой. Әрине, әнді тойда айту ол жұмыстың бір бөлімі. Және де тойға шығып ән айту ол ұят емес. Әрине, тойға шығасың, концерттер қоясың, жеке концерт қоясың, бүкіл жерде болу керек. Дилен, біздің бағдарламамызға келіп, өз ойыңмен бөліскеніңе үлкен рахмет. Саған шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет. Сіздермен бірге болған Self-Made бағдарламасы және де мен, Диана Ахметова. Келесі жүздескенше, сау болыңыздар.